қазақстан президенті жаңадан құрылған ұлытау облысына атпасын тіреді Ө, өзеріңізге мәлім бүгін ұлытауда ұлттық құрылтай өтті өңірге табаны теген президент қасым жомарт тоқаев ең алдымен жез қазғандағы қала құрушы кәсіпорынның басшыларымен облыс әкімімен кездесіп жаңа облыста құру барысымен танысты бұдан соң ұлытаудан бастау алған ұлттық құрылтайдың отырысына қатысты ұлттық құрылтайдың қазіргі құрамында мәжіліс депутаттары азаматтық қоғам мен саяси партия өкілдері сарапшылар мен өңірлердегі қоғамдық кеңес мүшелері кәсіпкерлер кірді барлығы 117 адам бар құрылтай құрамынан ақын мұхтар шаханов қазақтың тұңғыш ғарышкері тоқтар әубәкіров академик асқар жұмаділдаев экономист жақсыбек күлекеев саясаткер әлихан байменов қоғам қайраткері ермұрат бәпи сияқты жақсы жайсаңдарды байқатық жаңадан құрылған ұлытау облысына барған президент қасым жомарт тоқаев ең алдымен өңірдің тыныс тіршілігімен танысты облыс орталығы жезқазған қаласында тұрғын үйлердің 33 пайызы ескірген инфрақұрылымы нашарлаған балаларды дамыту орталықтары жаңа жоғары оқу орындарын денсаулық білім орталықтарын салуға қажет енді ғана облысты деген әкім берік әбдіғали президентке облысқа қажеттің бәрін тізбектеп берді сонымен қатар бізде қазір онкология бойынша бізде мін кезде екі жүз төрттен екі жүз он төрт процентке өсіп кетті жүрекпен екі есе өсіп кетті және балалардың өлімі жетінші орында тұр өкінішке орай осыған байланысты сосын мамандар жетпей жатыр бізге біз онкологический центр жоспарлап отырмыз сосын центр матери ребенка жезқазған қаласында құрылысын соғып үкіметке ұсыныс береміз екінші үлкен мәселе бізде жол міне бізде жезқазған қарағанды ғана жолы бар бірақ республиканский қызылорда жолы азиатский банк развития бастады міне екі жүз сегіз километр тоқсан миллиард бірақ бағаның өсіп кетуіне байланысты қазір тоқтап тұр өз кезегінде мемлекет басшысы әкімнің сұрауы назардан тыс қалмайтынын айтты ал осы өңірдегі ірі қазақмыс компаниясының басшыларын облыстың инфрақұрылымын дамытуға шақырды тоқаев компанияның әлеуметтік жауапкершілігі тұрғысынан бөліп отырған жиырма бес бүтін оннан төрт миллиард теңгесі аз қаржыны ұлғайтып әлеуметтік нысандардың құрылысына көмектесу қажет деді халықтың әл ауқаты жақсара түседі деп ойлаймын жаңа нысандар солардың ішінде әлеуметтік кешендер бой көтереді туристік әлеуеті артады облыстың алғашқы қадамы алқалы жиыннан басталды ұлттық құрылтайдың бірінші отырысын ұлытауда өткізуге ұйғарым жасалды ұлық ұлыстың бастауында тұрған жошы хан кесенесінің іргесіне ақ шатыр орнаттық мұның зор символдық мәні бар елдің бірлігі ұлттың тұтастығы дегеніміз осы жер кіндігі ұлытаудан бастау алып отырған ұлттық құрылтайда еліміздің дамуы үшін маңызды мәселелер талқыланып қаралатын болады президент екінші қазақстан құру үшін атқаратын шаруа көп босаңсуға болмайды деді ал елдің атауын өзгертіп стан сөзін алып тастау туралы ұсынысты жүзеге асыру мүмкін емес екенін де айтып қалды олар қазақстан атауындағы стан сөзін елімізге де бүкіл азияға да жат ұғым деп санайды мұны да қисынды деп айтуға болмайды себебі әлемде дәл осындай пәкістан үндістан ауғанстан және орталық азия мемлекеттері бар ең басты мәселе біз тәуелсіз еліміз қазақстан республикасы атынан 30 жыл ішінде көптеген халықаралық шарттарға қол қойдық мемлекеттік шекарамызды бекіттік осындай жағдайда мемлекетіміздің атауын өзгерту жауапсыз шешім болар еді сондай ақ мемлекет басшысы бұрынғы 25 бесінші қазанда аталып келген ұлттық мереке республика күнін қайтаруды ұсынды қасым жомарт тоқаев қазанның 25 бесі күні жыл сайын егемендік күнін еліміздің басты мерекесі ретінде атап өтуіміз керек 1990 мың тоғыз жүз қазанда қазақстанның егемендігі туралы декларация қабылданды бұл еліміздің тәуелсіздік жолындағы тұңғыш қадамы болатын деді ұлттық құрылтайдың келесі отырысы киелі түркістанда өтетін болды әселім қалкен ахмедияр ілиясов тк қырық телеарнасы президенттің телерадио кешенінің қолдауымен